Мінекей, достар, бүйтіп сілтеме қалдырасыздар. Ең бірінші Ютубқа кіресіздер. И так, мысалы, мен өзімнің Бексұлтан Серік дейді, иә, осыны басамыз, үш точканы, и мына жақта «Поделиться» деген болады және де көп «Ссылку» дегенді басасыздар. И «Скопировано» дейді. И өзіңіздің каналдарыңызды ашасыздар, «Мой канал». Және де, мысалы, менде осындай видеолар бар. Осы видеоның, мысалы, мынау видеосына мен кірем. Ой, кешіріңіздер, кешіріңіздер, қателесіп жатырмын. Мына жерде өздеріңіздің видеоларыңызды басасыздар, и мына жақта «Изменить» деген болады. «Изменить» дегенді басасыздар. «Изменить» басқаннан кейін мына жерге описанияға жазасыздар да, басып тұрасыздар описание, сосын «Вставить» дегенді басасыздар. И осы «Вставить» дегенді басқаннан кейін ұнаса, мысалы, өздеріңіз жазып кетесіздер: ұнаса, лайк. Сосын, мысалы, мен мынандай смайлик қоямын. Ойбай. И мен, мысалы, осы сілтемені ашып қарап кетіңіздер деймін. Осы ой, сілтемені ашып қарап кетіңіздер. Мен любой бір видеоны ашып қарай салдым, болды. И сохранить етеміз. Сосын, мысалы, «Мистер Бен қазақша» дегенде тұрады. Не, описаниені ашып қойсаң, не, өйстіп басасың, и мына видео шығып тұрады. Қалайсыңдар? Сендермен бүгін мен, Бексұлтан. Достар, бүгін бізде Достар. өте керемет жандар Мен видео көп шығайын деп тұр. көрсетіп қойғам. Мен бүгін видеомды кішкене ерекше бастағым келіп тұр. Бүгін мен видеомды далада бастап тұрмын. Кішкене енді шығуға рұқсат бергенмен, достар, сендер көп шыға бермеңдер және де, әрине, маска тағып жүріңдер. Мен қазір видеода дауысым анық шығу, маскамды шешіп тұрмын. Бүгін мен бір жұлдызды немесе бес жұлдызды ауызашар деген видео түсіремін, яғни қымбат немесе арзан ужин. В общем, достар, бүгін бізде сондай өте керемет видео шығайын деп тұр. Видео бастамастан бұрын лайктарын басыңдар, арнаға жазыңдар. Осы видеода 10 000 лайк Үйреніп алған шығарса, шығарсыздар. осы видеоның екінші бөлімі Давайте, шығады. Екінші достар. бөлімі вообще қызық болады деген ойдамын. Бірінші бөлімін Мысалы, алдын лайк болады. Біз видеомызды бастаймыз. Кеттік онда, достар. Осы видеоны қарап кетіңіздер. Мен любой бір ютубердің Достар, несін видеоның аша ортасында сендерге Q мастер деген баланың арнасын Давайте ұсынғым онда, келеді. достар. Q мастер деген ол